Қазақ тіліндегі жіктеу есімдіктері. Личное местоимение в казахском языке. Жақ. Бірінші, екінші сыпайы және үшінші жақ. Первое лицо, второе лицо, вторая вежливая форма, третье лицо. Жекеше түрі единственное число. Мен, я, сен, ты, сіз, вы, ол, он или она. Көпше түрі множественное число. Біз, біздер, мы. Сендер, вы, то есть тебя много. Сіздер, вы, то есть вас много. Олар, они. Мен, я, біз, мы. Сен, ты, сендер, вы. Сіз, вы, сіздер, вы. Ол, он или она. Олар, они.